Абай Құнанбаев, «Күз». Сұр бұлт, түсі суық қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жібін, жас қатынды жыртылған жамайды үйін. Қастырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ шымшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді, сейіл серуен. Кемпір шал құржан қағып, бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпасы тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең, күзеу тозған, оты жоқ елдің маңы, тұман бола жел соқса, шаң тозаңы, от жақпаған үйінің сыры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.